Қаңтар оқиғасы кезінде ұрланған қару Тараздағы қабірлердің жанынан табылды. Ағымдағы жылдың 27 маусымында Жамбыл облысы полиция қызметкерлері Тараз қаласының Махамбет Батыр көшесіндегі зират маңынан қару-жарақ пен оқ дәрілер салынған 3 қапшық тапты. Қаптардан 10,125 мм калибрлі 3 оқ дәрісі бар сайға 410 маркалы өздігінен оқталатын тегіс ұңғылы карабин, 16 мм калибрлі ИШК маркалы аңшы мылтық, қоймадан ұрланған 12 мм калибрлі Хатсан маркалы Винчестер, сондай-ақ зауыт нөмірі жойылған 16 мм ИШ-17 маркалы аңшы мылтығы табылды. Қазіргі уақытта осы дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 287 бабы 3 бөлімі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары басталды.